Қазақстанда қызылша ауруына шалдыққандардың 65% 5 жасқа дейінгі балалар. Ең қиыны елдің денсаулық сақтау министрлігі ауруханада дертке шалдыққандарды жатқызатын орын азайып бара жатыр деп дабыл қағып отыр. Әзірге өлім жетім жоқ. Жұқпалы ауруға жататын бұл дерттің алғашқы симптомдары қандай? Кеселді жұқтырғандар саны қай өңірде көп? Өмір Серікбекұлы толығырақ тарқатады. Қазақстанда қызылша ауруына шалдыққан 30 бала жансақтау бөлімінде жатыр. Оның ішінде 1 жасқа дейінгі бүлдіршіндер саны 15 екен. Денсаулық сақтау министрлігінің ақпарына сай, ел бойынша 2375 бала ауруханада емделуде. Төсек орындар 60%-ға толып тұр. Қазақстанның бас дәрігері Ажар Ғиният қызылша ауруы республиканың барлық өңірінде тіркелгенін айтып отыр. Аталған ауруға шалдыққандар саны әсіресе Шымкент қаласында көп екен. Ол жақта 3000-нан астам адам дертті жұқтырыпты. Сырқаттанушылықтың күрт өсуі ағымдағы жылдың 40-ыгінен бастап, яғни оқу жылында ұйымдасқан ұйымдарда балдардың жиналуына байланысты байқалады. Нәтижесінде сырқаттанушылық деңгейі 2 есе өсті. Қараша айында қызылшаның 6000-нан астам жағдайы тіркелді. Бүгінгі таңда елімізде қызылшамен ауырған науқастар үшін инфекциялық ауруханаларда 3500-нан астам орын ашылды. Министрдің айтуынша, Қазақстан бойынша қызылшаны 17000-нан астам адам жұқтырған, оның ішінде 80% балалар екен. Ал бүлдіршіндердің басым көпшілігі вакцина алмаған. Дертке шалдығу бойынша Алматы қаласы мен Жамбыл облысы көш бастап тұр екен. Маңғыстау, Ақтөбе, Қызылорда және Атырау облыстарында 1000-нан астам жағдайдан тіркелген. Бала қызылша ауруына шалдыққан кезде ең бірінші бас ауырады, жөтеледі, мұрнынан су ағып, тамақ ауырады, дене қызуы көтеріледі. Бұл кезеңді дәрігерлер катаральды кезең дейді екен. Одан кейін баланың денесі бөрте бастайды. Алдымен бетіне, бас терісіне шығады. Кейін бүкіл денеге тарай бастайды. Айтпақшы, осы бөртпе шыққанға дейінгі кезеңде ауру ауа арқылы таралады екен. Ал егер дерт бүкіл денеге ден деп асқынған болса, мый қатты ісіп кетуі мүмкін. Құлақ естімей, өкпе қабынады екен. Бауырға қатты зақым келеді. Дәрігерлер қызылша секілді жұқпалы аурулар бірнеше жыл сайын өршіп тұрады дейді. Оның өзіндік себебі бар екен. Қызылша вакцинамен бақыланатын аурулар түріне жатады. Естеріңізде болса, қызылша дерті 2005, 2015 және 2019 жылдары қатты өршіді. Осы кезде халықтың жаппай иммунитетін көтеру арқылы ғана ауруды жеңген едік. Әлеуметтік желіде тарап жатқан түрлі ақпараттың барлығын шындық етіп қабылдамауға шақырамын. Одан да баланың денсаулығында кінәрат болмасы үшін профилактикалық шаралардың барлығын уақытылы алған дұрыс. Зәуре Ахметованың айтуынша, қызылша негізінен балалар арасында қатты тарап жатыр. Халық жаппай жұқтырып, оның әсері экономикалық әлеуметтік ахуалға әсер еткен кезде ғана эпидемия жарияланады екен. Осындай жағдайда ғана шектеу шаралары қолданылып, бұқаралық мәдени іс-шараларды ұйымдастыруға тыйым салынады. Дәрігерлер бұл аурудың вакцина арқылы басқарылатынын еске салып, дертке шалдықпаудың жалғыз жолы вакцина салғызу екенін айтады. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.